Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер? Бүгін біз сіздермен электронды оқулық жасау үшін Bookreader сайтына тіркелуіміз қажет. Ол үшін сіздерге мен жіберген Bookreader бағдарламасының сайтының сілтемесін көшіріп, Google поисковиктеріңізге қоясыздар. Google поисковикке қойған кезде сіздерде Bookreader бағдарламасының сайты ашылады, мінекей. Соған кіресіздер. Мінекей. Сіздерге Bookreader бағдарламасының сайты осылай ашылады. Сосын мынандай терезе ашылады. Бұл тіркелу терезесі. Мінекей, сіздер студентсіз бе, жоқ мұғалімсіз бе деп сұрап тұр. Сіз мұғалім болсаңыз, мұғалім ретінде, студент болсаңыз, студент ретінде тіркелуіңіз қажет. Мінекей, teacher дегенді басасыз. Одан кейін сізге тіркелудің бірнеше нұсқасын ұсынады. Google аккаунт арқылы немесе email почта арқылы. Email почта арқылы тіркелгендеріңіз дұрыс деп ойлаймын. Соны басқаннан кейін, соны таңдағаннан кейін сізге emailіңізді жазыңыз деген сөз шығады. Сіз өзіңіздің emailіңізді жазасыз. Мінекей. Emailді жазғаннан кейін next дегенді басасыз. Сізге пароль ойлап табыңыз дейді. Сіз кез келген парольді өзіңізге тіркеп алыңыз. Мінекей, тіркелгеннен кейін сіз өзіңіздің электронды почтаңызға, сіз электронды почтамен тіркелгеннен кейін сіздің электронды почтаңызға мынандай Bookreader'дан хат келеді. Мінекей, сізге олар сілтеме жіберіп отыр, сол сілтеме арқылы кіресіз. Сөйтіп, емейліңізді растайсыз.